Жанар ханым, қош келдіңіз. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Мысықталан ба? Я, біздің ұяндалып алыңыз. Келіңіздер, жүріңіз, ана төрге қарай барайық, сол жерде сұхбатыңыз жалғастырсақ. Мен осында қонақпен бірге келдім. Иә? Сізді де қарсы алып жатқан бұл енді біздің ұянның ортаға келе ғой, мамандығы, қызметі. Иә, бізге. Әне пакетіңізге қызығып жатыр. Иә, өйткені мысықтарды негізіне жақсы көретін анда. Өйткені ол табиғи өнім дейсіз ғой. Иә. Жалпы бұндай пакеттер, биопакеттер, иә? Неден жасалады? Осы пакеттер олар жүгері крахмалынан жасалынады. Ешқандай химикатсыз, ештеңке қосылмайды. Сондықтан ол табиғатқа, мысалға, айналасына ешқандай жаман әсер етпейді. Мысалға, жай полиэтилен пакетті біз негізінде бізде көп пайдаланады ғой. Мысалға, оған тоннасы шыққа салады, мұздайды, мұздатқышқа салады, иә, азық-түліктерді. Ал ол негізінде жаман әсер етеді, өйткені мысалға полиэтилен ол төмен температураға түскенде ол түрлі химикаттарды бөлуді бастайды. Сонан кейін біз тамақты шығарғанда мұздатқыштан, біз онда жай тамақты емес, ол химикатқа толы тамақты ішеміз. Бізде мысалға, иә, жаңағы соғымнан кейін еттің барлығын пакетке салып, оны істеуге болмайды. Өйткені ол, сонан кейін сіздің денсаулығыңызда сондай жаман әсер етеді, бауырыңызға, қалғанша бізге. Сондықтан біздің халқымыз өзімізді біз улап жатырмыз. Иә, улап жатырмыз. Ал енді мына биопакеттер, кәдімгі пластикалық полиэтилен пакеттерден айырмашылығы қандай, жалпы экологияға зиян тигізу жағынан? Жай полиэтилен пакеттер, олар, сіз білетінде, олар мұнайдан жасалынады. Мұнай, өзіңіз білесіз, ол химияға толы, түрлі химикаттарына толы. Ал осы биопакеттер, мысалға, осы жай пакет айналаға түскенде, сіз, мысалға, қаланың ішінде болсын, шетінде болсын, табиғатқа барғанда, біз пакеттер тастай саламыз. Негізінде бір пакет, ол 150 жылдан 500 жылға дейін ыдырайды. Ұзақ уақыт кетеді. Оған қоса ол микропластикке ыдырағанда, ол микропластикке ыдырайды. Сонан кейін жерге сынып кетеді. Оның жер арқылы жер асты суға сынып кетеді. Сонан кейін біз осы суды ішеміз, мысалға. Иә, кәдімгідей айналымға түсіп кетеді дейсіз ғой. 500 жылда осы айналымда табиғатта болып, біз оған, мысалға, біз оны жерге солай лақтырып қалдырғаннан, мүмкін дәл қазір сондай зиян болмайын шығар, бірақ та бірнеше жылдан кейін ол ыдыратуды бастағанда, шыруды бастағанда ол сынып, біз оны қайбия, бізге. Сондықтан ол жай пакеттердің сондай зияны бар. Сонан кейін, мысалға, жоғары температура болсын, төмен температура болсын, ол түрлі эмиссия сол химиялық элементтерді эмиссияға ұшырайды. Сонан кейін біз оны өзіміз тұтамыз, біз денсаулығымызға ол түседі. Ал мына пакеттің осындай бір үлкен айырмашылығы, ол жүгері крахмалынан жасалған, ешқандай химия қосылмаған. Сондықтан ол табиғи өнімнен жасалғандықтан, ол ыдырағанда сондай зиян келтірмейді. Бұл сондай не нәрсеге ыдырайды? Жаңағы крахмалға ыдырай ма? Иә, ол негізінде ыдырағанда сүтті қышқылы бар, сондай сынан кейін көмір қышқыл газ, бірақ та ол жердің ішінде болғанда, ол сол көмір қышқылы жердің ішіне қалады да, болды. Мысалға біз сондай тәжірибе жасадық, бір азық түліктің қалдықтарын салып, ішіне сынан кейін былай көміп тастағаннан кейін, бір айдан кейін түкте болған жоқ. Енді мына пакеттің бір иісі бар екен, иә? Бұл ненің иісі? Сол крахмалдың иісі. Жейтін нәрсе сияқты, шынымен. Сондықтан мысалға мысықтар оны жақсы көреді, сондай жұртуға, мен үйде мысық бар, өзімде. Соны кемірді жақсы көреді, өйткені ол иісі өзіне тартады. Бұл пакеттер қанша тұрады шынымен, кәдімгі пакеттерге қарағанда? Ол қымбаттау болады. Әрине, өйткені біздің тұрмыз айналасында бұл бір ғана біздің жеріміз, бұл сол ұлы дала жобасының өндіріс жері. Бүкіл әсіңгі бойынша баламасы жоқ дейсіз ғой? Осындай жоқ. Негізінде оны Астанада Галмарт деген дүкендерде алуға болады, супермаркеттерде. Сонан кейін бір бумасы 700 теңгедей тұрады, 750, сонан кейін бір дау пакет ол 50 теңгедей тұрады. Ол әрине ол қымбаттау, бірақ та біз оны табиғатқа қандай әсер ететінін біз бұлай
перспектива қойсаңыз, ол қымбат емес меніңше. Яғни бұған жаңа етті де салып, тоңазытқышқа сала беруге болады. Иә, ол ешқандай сізге қауіпсіздік жағынан ол ең жақсы осындай пакетке салған дұрыс болады. Енді осындай бірегей жоба баламасы жоқ дүние болса, бұның қазір экспортталуына, саудасына қандай көңіл бөлініп жатыр? Қандай да бір қадамдар болып жатырсыз? Бұл да қызық бір факт. Өндірістің 90% Ресейге кетеді. Бізде Қазақстанда 10% ғана қалады. Өйткені әзірше біздің енді халықтың экология саласындағы сауаттылығы төмендеуге болады. Өкінішке орай, олар соның жақсылығынды түсінбей отыр әзірше. Сондықтан өйткені бір дүкенге барғанда, мысалы, ой, бұл жай пакеті 10 теңге тұрады, мынау 50 теңге тұрады. 50 теңге алғанша біз жай пакетті аламыз, бірақ та сол пакеттің қандай зақым келтіретіні түсінбегендіктен осылай істейді, мысалға. Түсінікті. Енді Жанар ханым, осы тақырыпты шағын жарнамадан кейін жалғастырамыз. Таң берекелі болсын, құрметті көрермендер, мына менің алдымда тұрған экопакеттердің жылына 1 миллион өндірілсе, соның 90% Қазақстанда емес, Ресейге тасымалданады екен. Яғни сұраныс сол жақта артық болып тұр. Қазақстандықтардың енді экологиялық сауатының төмен болғаны ма, әлде тағы да басқа мәселелер бар ма, біз қазір арнайы қонағымызбен Жанар Құлжановамен осыны талқылап отырмыз. Жанар ханым, айтыңызшы, бұл материалдар енді Қазақстанда барын дүние ма? Мысалы, крахмал дедіңіз, осының шикізаты қай жерден келеді? Осы шикізат ол Испаниядан келеді. Өкінішке орай біздің елімізде, не біздің көршілерімізде осында шикізат жасамайды. Оны фермерлердің жүгері жинап болғаннан соң, оның қалдықтарын осында шикізатқа айналдырады. Ол осында гранулар түрінде шығарылады. Содан кейін біз оны алып келемізде, біздің өндіру жерімізден сол гранулардан сонда пакеттерді шығарамыз. Грануланы қалай, ұсақтап, майлап? Иә, оны балқытып істейді, солай деуге болады. Осыдан кейін одан сондай бір жұқа сол пакетті жасатқызады. Осыдан кейін оны пішінге, осыдан кейін қиып тастайды. Сонда арнайы бір өндіру жері бар. Осы технологияны негізінде біз Қытайдан алып келдік. Сол шикізатымыз Испаниядан, технологиясы Қытайдан келіп отыр. Ал соданың барлығы Ресейге кетіп жатыр дейсіз ғой. Ресейге кетіп. Дегенмен де, енді бастамаларыңыз өте орынды, дәл қазір заманға сай, заман талабына сай дүние. Айтыңызшы, үкімет тарапынан әлде бір қолдау бар ма? Негізінде үкімет тарапынан біраз гранттар дегенде, сондай үлкен қолдау, былай дегенде моральдық қолдау бар, бірақ та ақшалай. Моральдық қана қолдау бар? Қалайсында, сіз жасай аласыз дейді? Ал сондай біз сізге көмек көрсетеміз, сізге субсидия береміз, сондай жоқ өкінішке орай. Бұл енді бір әттеген ай екен. Егер енді, мысалға, сіз секілді осындай бастамен айналысып келетін жастар болса, осындай бастаманы дөңгелетіп, арғырай алып кеткісі келетін болса, олар неден бастау керек? Мысалға, қай жерден ақша, қай жерден идея, қалай жерден серіктестер табылады? Негізінде бізде бір сондай жаңа сөз шығып отыр, стартап, иә? Сол стартап кейінде оны тестілеуге болады. Мысалға, сұраныз бар ма, жоқ па халықта? Өйткені, мысалға, идея жақсы болса да, егер халықта халы арасында сұраны жоқ болса, ол кейін қарай олын дамыта алмайсыз. Өйткені ешкім сол сіздің тауарыңызды, ұсынған тауарыңызды ешкім алмайды. Сондықтан, мысалға, бізде Назарбаев университетте, мысалға, бір түрлі гранттар бар, стартап, инновациялы саласында. Сондан кейін Астана Хаб дегенде сол жерде де инновациялар бар. Инновация бойынша бір сондай стартаптарды қажылайтын түрлі бағдарламалар бар. Мысалға, біздің жоба шеңберінде біз Назарбаев университетте әлеуметтік даму қоры бар. Біз оған бір грантқа сол өтінішті жіберген біз, бір грантты алдық, бірақ та ол, мысалға, осы пакетке қайты басақ, неге халық сатып алмайды? Қазақстан шеңберінде өткені халықтың экология саласындағы сауаттылығы өте төмен. Біз өз-өзімізге бір күндік өміріміз ғой, дәл қазір өмірімізді сүреміз, ертең не болатынды ешкім ойламайды өкінішке орай. Немене, немерелер, не шөберелерінде, біз қандай аманаты қалдыратымызды ешкім ойламайды өкінішке орай. Сондықтан осы Назарбаев университетінің грантын біз алдық. Біз қазақ тілде, Астандағы 10 мектептерінде осы экология саласындағы сауаттылықты ашу үшін қоқысты қалай
сұрыптау керек екендігін біз түрлі мастер-класстарды өткіздік, мұғалімдерді оқытқыздық, ұстан кейін мұғалімдер балаларды, ұстан кейін балалар жануяларға барып, осы қоқысты қалай сұрыптау керек екендігін оны түсіндіріп отыр. Сол бұл осы көкмайса деген жоба. Осы жоба бізде қазір іске асырылуда. Негізінде сол, мен айтқандай, 10 мектеп осы жобаға қатысып отыр. Біз осы мектептерге арнайы контейнерлерді алдық. Осыдан кейін қалдықтарды сұрыптағаннан сол. Қазір енді шикізатты жинаушылар осы саладағы бизнес дамып отыр. Оларды мектептермен жұмыс істейтін сондай шикізат жинайтындарды кісілерді тауып алдық. Енді мектептер оны жай қоқысқа лақтырмай, осы шикізатты жинап, тапсырып, сол тапсырған шикізат үшін ақшаны алатынды. Ақшаны алатынды, да? Иә, бұл мектермен бағдарлама кен. Егер осындай бағдарламаға, мысалға, сайтқан жаңғы экологиялық маңызды бағдарламаларға әртестік орынтықсы келетін мектептер болса, олар не істеу керек сіздермен, қалай байланысылар? Бізде инстаграм аккаунтымыз бар, көкмайса деген. Оған сол арқылы бізбен хабарласуға болады. Мысалға, Ұлы Дала біздің сол пакетті шығаратын жоба арқылы бізде, негізде қазір бір бизнестің барлығы инстаграмда ғой, сол арқылы бізбен хабарласуға, байланысқа шығуға болады. Тағы айтайын дегенім, мысалы, біздің осы Ұлы Дала өндірісінде біз мүгедек адамдарды өзімізге жұмысқа алып отырсыз. Яғни инклюзивті қоғамды қалыптастырып отырсыз сіздер. Сондықтан біздің жобамыз ол тек қана экология жағынан жақсы әсер етпейді. Ол әлеуметтік тұрғысынан сондай жақсы маңызы бар. Өйткені біз мүгедек адамдарды аламыз, үйретеміз. Осыдан кейін осы үйленген кісілерді олар басқа өндіріс жерлерге жұмыс істеуге бара алады. Ол мысалға негізінде бізде өкінішке орай бізде сондай халық арасында егер мүгедек болса ол ештеңке істей алмайды, сондай ойымыз сондай бар. Бірақ ол дұрыс емес. Осыдан кейін осындай ойларым ол мүгедектердің өздеріне олар өзінде сенбейді. Мысалға, ана жерден біздің өндіріс жерінен оқып шығып, олар өз-өзіне, өз күшіне сенуді бастайды. Біз жұмыста жасай аламыз, ақшаны өзіміз табай аламыз. Мысалға, мемлекетін артынан жүгініп, ябы нәсе келеді деп, соны бұсындай сенімді береміз. Сенімді бойына енгізіп жатырсыздар. Әрине, бұл дұрыс дүние. Кәдімгідей болашақ ұрпаққа келесі заманға, келесі дәуірге аман ретінде қалатын бүкіл жер шарын, табиғат, қоршаған ортаға септігін тигізетін бұндай жоба меніңше жан жағынан қолдау табу керек сияқты. Енді сіз айтып қалдыңыз, жаңа мемлекет тарапынан тек қана моральдық қана қолдау бар деп. Материалдық қолдау жоқ болып тұр ғой. Енді бүкіл қаржылық дүниенің барлығын өздеріңіз тауып жатырсыздар. Бір өтініш назыңыз бар ма, мысалы мемлекет тарапынан мындай нәрсе болса екен деген секілді? Негізінде өтініш болғанда осындай экология саласында болсын, әлеуметтік саласында болсын, осындай жобалар болғанда оларды қолдау керек. Ол тек қана тек моральдық жағынан, мысалға бір салық жағынан, мысалға субсидиялар жағынан. Ол осындай, мысалы, Европаны алсақ, Европада таксономия деген арнайы бағдарламаны енді күшке енген. Мысалға, осындай экология саласында бір өндіріс болсын, жай жоба болсын, оған сондай едәуір үлкен көмекті көрсетіп отыр. Ол салық болсын, субсидия болсын, негізгі осы. Осыдан кейін тағы бір өтініш осы халықтың экология саласындағы сауаттылығы көтеру керек. Мысалға, қазір айтып отыр, экология ол енді мектептер арасында ол міндетті сабақ болады, бірақ та осы сабақты ішінде не болу керек, қандай тақырып болу керек. Сонан кейін мұғалімдер, шын айтқанда біз көкмайса жобаны іске асырғанда, кей кездерде мұғалімдердің өзі білмейді, экология ол не екенін. Яғни мұғалімдердің де дайындығын жақсартып керек дейсіз ғой. Мұғалімдерді дайындау керек. Сонан кейін экология осы сабағына қандай тақырыптарды енгізу керек. Соның барлығы келісу керек дейсіз. Жанар ханым, бізде эфир уақыт шектеулі болғаннан кейін дәл қазір сұхбатымызды аяқтауға тура келіп тұр. Күніңіз сәтті өтсін дейміз, мына жобаңызға сәттілік. Енді жаңа пайыздық мөлшер жағынан Қазақстанның да сұранысы артып 90% керісінше біз жағынан да қарастырылады деген үміттеміз. Экспорттарыңыз артып